9 сынып бітірушілері, сіздермен алгебра пәнінен мемлекеттік емтиханға дайындығымызды жалғастырамыз. Бұл видеода біз сіздермен 4-ші нұсқаның Б бөлімін қарастырамыз. Конспект дәптерлеріңізді алып, ыңғайланып жалғастырыңыздар, өйткені осы нұсқада біз жаңа формулалар алда үйренетін боламыз. Ал бастайық. 11-ші есеп, есептеңіз дейді. Бұл жерде дәреженің қасиеттерін қолдануымыз керек екен. Қандай қасиеттер? Қараңыздар, қандай да бір А деп алатын болсақ, санымызды, негізі бұл дәреженің. Ал дәрежесінде қандай да бір n тұрып, оның тағы m дәрежесі деп сыртында да дәреже тұрса, дәрежені дәрежеге шығару кезінде ол екі дәреже бір-біріне көбейтіледі. Ал енді негіздері бірдей болып, дәрежелері өзге екі өрнек бір-біріне көбейтіліп тұрса, онда сіз негізін жазып қойып, дәрежелерін өзара қосатын боласыз. Дәл осы амалға керісінше бөлу амалы болатын болса, онда оның дәрежелерін сәйкесінше азайтатын боласыз. Енді біздің есепке осы қасиеттерді қолданайық. Қараңыз. 3-тің 6 дәрежесінің 4 дәрежесі дейді. Онда ол екеуі көбейтіліп 3-тің 24 дәрежесін береді. Ары қарай, енді 3-тің 4 дәрежесінің 3 дәрежесі дейді, екеуі көбейтіліп 3-тің 12 дәрежесін береді. Төменде бөлшектің бөлімінде 3-тің 25 және 9 дәрежелері екеуі бір-біріне көбейтіліп тұр. Онда не істейміз? Әрине қосамыз. Ол 34-ші дәрежені береді. Енді ары қарай қараңыз. Алымында екеуі көбейтіліп тұр, онда қосамыз дәрежелерін. Ал бөліміндегі 34 дәреже азайтылады, өйткені бөлініп тұр ол. Демек, енді осыны есептейтін болсақ, 3-тің 2-ші дәрежесінен квадраты қалады. Оны есептесеңіз, 3-тің квадраты әрине 9-ға тең. Осымен есеп аяқталды. Келесі 12-ші есеп, өрнекті ықшамдаңыз дейді. Екі бөлшектің өзара айырымы болып тұр. Бірден бөлшектің бөлімдеріне қараймыз. Егер олар әртүрлі болса, онда ортақ бөлім таңдап алуымыз керек азайту үшін. Енді екеуі екі түрлі өрнек, екеуінің көбейтіндісі бізге ортақ бөлімді береді. Оны жазып алайық. Ал енді толықтауыш көбейткіштері әрқайсысының қасына көбейтіліп шықсын. Бірінші бөлшектің алымын жазамыз. Оның қасына екінші бөлшектің бөлімі көбейтіледі. Азайту екі бөлшектің арасындағы. Енді екінші бөлшектің алымын жазамыз. Оның қасына бірінші бөлшектің бөлімі келіп көбейтіледі. Осылай толықтауыш көбейткіштерінде жазып алдық. Енді ары қарай. Бөліміне қараңыз. Біздің көп қолданатын қысқа көбейту формуламызға келіп тұр. Біріншісінің квадраты А болады. Азайтылған екіншісінің квадраты, яғни 1-дің квадраты 1-ге тең. Енді алымдарын қараңыз. Бірдей өрнектер бір-біріне көбейтіліп тұр. Демек, олардың өзара квадраты деген сөз. Мысалы, біріншісі түбірасты А азайтылған 1-дің квадраты, азайтылған екіншісі түбірасты А қосылған 1-дің квадраты. Тең. Енді осы жерде дәл сол бірінші қысқа көбейту формуласын қолданып, жақшаларды ашатын болсақ, бірінші өрнек азайтылған екінші өрнек болу керек еді. Бұл бірінші жақшамыз. Енді екінші жақшамызда бірінші өрнек жазылады, қасына екінші өрнек қосылатын еді. Енді мына жерде мән беріп қараңыздар. Мына 1-дің алдындағы таңба минус болып кетті. Себебі алдында тұрған минустың әсерінен кеттік ары қарай. Енді бұл жерде әр жақшадан қараңыз, ықшамдалып кететіндер басқа түспен көрсетейін. Мына жерде А және мына жерде бірлер. Енді қалғанын жазайық. Минус 2 бірінші жақшадан, ал екінші жақшадан 2 түбірасты А. Бөлімінде А азайтылған 1. Ары қарай енді бұны ықшамдап жазып қояйық. Минус 4 түбірасты А. Бөлімінде А азайтылған 1. Енді алдында тұрған минустан да құтылудың мүмкіндігі бар. Ол үшін не істейміз? Бөліміндегі 1 мен А-ның орнын ауыстырып, ортақ минусын алдына шығарып жіберсек, жалпы минустан құтылатын боламыз. Жауап осы, есеп аяқталды. Келесі 13-ші есеп, мәтіндік есеп. Әр нұсқада қарастырып жүрміз. Қараңыз, алдымен берілген түсініп оқып алайық. Өзен бойындағы екі қаланың арақашықтығы 80 км. Теплоходтың бір қаладан екіншісіне барып қайтуына 8 сағат 20 минут кетеді екен. Өзен ағысының жылдамдығы 4 км сағатына, теплоходтың тынық судағы жылдамдығы анықтауымыз керек болған. Енді алдымен қысқа шартын жазып алайық, өзімізге түсінікті болу үшін. Теплоходтың жылдамдығы бізден сұрап тұрғанын айнымалы деп алатын болсақ, ол x. Енді оның өзен ағысы бойынша жылдамдығы
ағыстың жылдамдығы қосылады, яғни x қосылған 4. Ағысқа қарсы жүрген кезінде дәл сол жылдамдық азайтылады, яғни кедергі жасайды. Бұл бізде жылдамдықты қарастырғанымыз. Енді дәл осы ара қашықтықты жүріп өткендегі уақытын қарастыратын болсақ, егер ол өзен ағысы бойынша жүретін болса, 80-нің x қосылған 4-ке қатынасы болады. Ағысқа қарсы жүретін болса, 80-нің x азайтылған 4-ке қатынасы болады. Енді біз бұл жерде уақыты бар, салыстыруымыз керек болғаны. Барып қайтуына, яғни жалпы уақыт бар. Осы екеуінің қосындысы бізге 8 сағат 20 минутты беру керек екен. Енді өлшем бірлігін толықтай біз сағатқа айналдырып алайық. Ол үшін қараңыз, 20 минутты біз сағатқа айналдыруымыз керек. 60-қа бөлеміз, сонда ол 3-тен 1 деген, Демек, 8-дің қасына 3-тен 1-ді тіркеп сағат дейтін болсам, оны араластан емес, бөлшек түрінде жазатын болсам, 3-тен 25 түріне келеді. Енді мына жаққа көшіріп жазайық. Біздің теңдеуіміз, бөлшек рационал теңдеуіміз қай түрде болады? Ағыс бойынша уақытқа, ағысқа қарсы уақытты қосатын болсам, жалпы жүріп өтуіне жұмсаған уақыты келіп шығады екен. Бөлшек рационал теңдеуіміз дайын, ары қарай осыны шығарып бастаймыз. Ал құрметті оқушылар, қараңыздар, видеоның уақытын тиімді пайдалану үшін бірден шығарылуын сіздерге ұсынамын. Қысқаша айтып кетейін. Алдымен толықтауыш көбейткіштерін қасына жазып, ортақ бөлім таңдап алдық. Одан кейін тек қана алымын қарастырдық және ықшамдадық. Одан кейін бізде квадрат теңдеу пайда болды. Оны тағы да ықшам түріне келтіріп 5-ке бөліп алдық. Ары қарай енді дискриминантпен шығардық. Енді сонымен қараңыз, x1, 2 жауаптарымыз шықты. Минус 5-тен 4 дейді, біреуі 20 дейді. Енді жылдамдық ретінде міндетті түрде біз оң мәнді аламыз. Сонымен жауапқа жазатын болсақ, бізде теплоходтың тынық судағы жылдамдығы 20 км сағатына екен. Осымен есеп аяқталды. Егер де құрметті оқушылар, сіздерде дәл осы есептен, дәл осы тақырыптан қиындықтар болатын болса, видеоның описаниясына өтіп, бөлшек рационал теңдеулерді шығаруды, квадрат теңдеуге қатысты мәтінді есептерді шығару видеоларын бір қайталап көріп шығыңыздар. Ол жерде толық түсіндірілген. Келесі 14-ші есеп теңсіздікті шешіңдер дейді, 5 балдық есеп екен. Қараңыздар, бөлшек рационал теңсіздік. Бірінші кезекте біздің жасайтын амалымыз ол оң жағында тұрған санды сол жаққа өткізіп жіберіп, нөлге айналдыру. Ал бастайық. Бірінші сол жағын солға көшіріп аламыз. Және 2 азайту болып өтіп, оң жағы 0 болады. Енді бұл жерде 2-ге ортақ бөлім таңдайық. Ол үшін біздің бөлшекті 2-ге жеке-жеке көбейтіп шығамыз. 4x пен 2-нің көбейтіндісі 8x, алдындағы минусы 11-ге әсер етіп плюс болады да, екеуінің көбейтіндісі 22. Бөлшектің бөлімін өзгеріссіз жазамыз. Алымын ықшамдайық, қараңыздар. Ұқсас мүшелер бізде x-тер болады. Екеуі азайтылып минус 12x. Ал сандарды есептейтін болсақ, плюс 16-ға тең екен. Ықшамдап алдық. Енді ары қарай бөлшектің бөлімін тең емес 0-ге деп жеке қарастырамыз. Нөлдерін тауып бастаймыз. Бұл жерде x тең болмау керек екен 11-дің 4-ке қатынасына. Ал алымын көшіріп жазып, оны тең 0-ге деп қарастырамыз. Енді алымын бұл жерде 2-ге бөліп жүрсек болады екен. Қараңыздар, сонда x квадрат азайтылған 6x плюс 8 түріндегі келтірілген квадрат теңдеуге айналады. Сонымен бұл жерден Виет теоремасы бойынша бірден түбірлерін табатын болсақ, 4 және 2 деген көбейтіндісі 8-ді беріп тұр, қосындысы 6 қарама-қарсы таңбамен минус 6-ны береді. Дәл осы тапқан түбірлеріміз енді интервалдар әдісі арқылы сан үстінде белгілейік. Ол үшін бірінші кезекте теңсіздік белгісіне назар аударамыз. Ол қатаң емес. Демек, алымындағы түбірлер боялуы керек. Ал орналастырып бастайық. Сол жақтан бастаймыз. Ең кішісі бізде болады 2 саны. Одан кейін 11-дің 4-ке қатынасы боялмайды. Келесі боялған түрде 4. Аралыққа бөлеміз. Қандай таңбадан бастаймыз? Қараңыздар. Мына жерде айнымалының ең үлкен дәрежесінің алдында коэффициенттері екеуінікі де оң. Демек, қатынасы да оң таңбаны береді. Бірден оң таңбадан бастай берсек болады. Қайталанатын түбірлер жоқ. Демек, таңбаны еркін ауыстырып қойып шықтық. Бізге керегі үлкен аралық, яғни
плюстарды штрихтаймыз. Енді жауап жазайық. Жақшасына мән беріңіздер. 2 боялып тұрғандықтан тік жақша болады. Және 4-тен плюс x-ке дейін. Жауап жазылды. Есеп аяқталды. Келесі 15-ші есеп. Бөлшекті қысқартыңыз дейді. Қараңыз. Теңдеп жалғастырайық төменге. Алымына мұқият мән беріп қарасаңыз, ортақ көбейткіш ол жерде b. Қалады жақшаның ішінде a-ның 4 дәрежесі азайтылған b-ның 4 дәрежесі. Ал енді бөлімінде 3 коэффициент екеуінде де бар, және ортақ көбейткіш бұл жақта да b деген бар екен. Қалады a-ның квадраты қосылған b-ның квадраты жақшада. Енді осы жерде бірден бұларды қысқартып жүрсек болады. Ары қарай бөлшектің алымы бізге дәл осы a мен b-ның квадраттарының айырымы мен қосындысын береді. Ол жақшаны ашып шықсақ, бізде 4-ші дәрежесі келіп шығады. Енді мына жақта 3 бар, қалады. a-ның квадраты қосылған b-ның квадраты. Енді ол да қысқарып кететін болса, жақшалар қалады. Жауабымыз квадраттарының айырымы бөлінген 3. Жауап дайын. Есеп аяқталды. 16-ші есепке келдік. Теңдеуді шешіңіз дейді. Енді теңдеуге мән беріп қарасаңыз, мына жерде 4-ші дәреже көріп тұрсыз. Бұл b квадрат теңдеу деп аталады. Оны шығарудың амалы, қараңыз, біз x квадратты a деп жаңа айнымалы енгіземіз. Сол кезде x-тің 4 дәрежесі бізге a-ның квадратын береді. Енді орнына осы жаңа айнымалын қойып шығатын болсақ, жаңа теңдеу a-ның квадрат азайтылған 7a азайтылған 18 тең 0 болады. Бұл келтірілген квадрат теңдеу. Бірден Виет теоремасы бойынша түбірлерін таба аламыз. Енді 18-ді көбейшік шектейтін болсақ, 9 бен 2 дейік. Көбейткен кезімізде 18 шығып тұр, минус керек, ал қосқан кезімізде керек емес. Демек, кішісінің алдына минус қоямыз. Сонымен түбірлеріміз дайын. Енді апарып орнына қоямыз. Қараңыз. Жаңа айттық. X-тің квадраты бізде a-ға тең болу керек деп. Тең минус 2-ні қоятын болсақ, ешқандай санның квадраты теріс санға тең болмайды. Бұл жерден ешқандай нақты түбір жоқ. Енді ары қарай x-тің квадраты 9-ға тең дейтін болсақ, бұл бізде x квадрат азайтылған 9 тең 0, екі жақшаға жіктеледі. X азайтылған 3, x қосылған 3 деп. Өйткені 9 бізде 3-тің квадраты болып, қысқа көбейту формуласы бойынша жіктеп жатырмыз. Сонда әр жақшадан түбір шығады. Бірінші жақшамыздан 3 деген түбір, екінші жақшамыздан минус 3 деген түбір. Сонымен түбірлері бізде теңдеуіміздің плюс минус 3-ке тең екен. Келесі 17-ші есеп өрнекті ықшамдаңыз дейді. Тригонометрияға қатысты сіздерге видеоның басында айтқан конспект дәптерлеріңізді жазып алуыңыз керек болған формуланы жазып қойдым. Осы уақытқа дейінгі қарастырған нұсқаларымызда бұл формуланы біз қолданған жоқпыз. Қараңыздар. Алымында тұрған синус 10 градус пен синус 70 градустың көбейтіндісін қосынды түрінде жазу үшін қолданамыз. Бұл жерде біз альфа деп үлкенін, яғни 70 градусты қарастырайық, ал бетта деп 10 градусты қарастырып формула қойып шығайық. Алымы болады 1 азайтылған 4 көбейтілген, оң жағына қараңыз, 2-ден 1 формуланың. Косинус альфадан беттаны азайтқан кезімде 60 градус болады. Азайтылған альфа мен беттаның қосындысы 80 градусты береді. Ары қарай енді қараңыз. Алымында 1 азайтылған 4 пен 2-ден 1 қысқарса 2 қалады. Жақшаның ішінде косинус 60 градустағы нақты сан мәнін білеміз. Ол 2-ден 1-ге тең. Азайтылған косинус 80 градусты жазып қоя тұрайық. Ал бөлімі өзгеріссіз жазылады. Енді жақшаны ашатын болсақ 1 азайтылған 2 мен 2-ден 1-дің көбейтіндісі де жай ғана 1-ді береді қысқарып кетіп. 2 азайту қосуға айналып 2 косинус 80 градустың қасына көбейтіліп келеді. Сонда 2 синус 10 градусымыз бөлшектің бөлімі болатын болса, алымында қалады 2 косинус 80 градус бөлімі. Қараңыз, мұна қасиетті сіздер білесіздер. Ұмытып қалған болсаңыздар, есте сақтап қалыңыздар. Синус 10 градусты біз жаза аламыз косинус 80 градус деп. Өйткені 10 және 80 градус жалпы 90 градусты береді. Дәл сол қасиет. Демек, мен 2 косинус 80 градус деп бөлшектің бөлімін түрлендірсем, алым бөлімі қысқарып, жай ғана 1 деген жауапты береді екен. Осымен жауабын жаздық, есеп аяқталды. 18-ші есеп, квадрат функция берілген, асында нөлдерін анықтаңыз дейді. Б-сы өсу, В кему аралығын табуымыз керек. Енді нөлдері деген кезде біз y-сіз функцияны көшіріп жазып алып, тең нөлге деп қарастырып түбірлерін табатын едік. Бұл жерде нақты түбірі жоқ. Неге? Дискриминантпен дәлелдеп көрсетеміз. Қараңыз. 2-ның квадратынан бізге азайту керек болады. 4асы формуласы бойынша 4-тен азайтуымыз керек екен 16-ны. Ол бізде минус 12, яғни дискриминантымыз 0-ден кіші болып қалды. Сондықтан да ешқандай нақты түбірі жоқ.
Ал енді Б сұрағының жауабы өсу кему аралығын бірден іздейтін болсақ, біз оның толық квадратын ажыратып алайық. X квадрат қосылған 2x бізде x қосылған 1-дің квадратын ашқан кездегі бастапқы мәндеріне келеді. Ары қарай енді ашатын болсақ, плюс 1 тұрады, ал бізге плюс 4 тұру керек. Онда 3-ті өзіміз қосып қоямыз. Сонымен mn-ді анықтайтын болсақ, m бізде минус 1-ге тең, n 3-ге тең. Сол бойынша өсу аралығы параболаны көз алдыңызға келтіретін болсаңыз, x минус 1-де, ал y-гі 3-те, яғни парабола төбесі осы жерде орналасқан, тармақтары жоғары бағытталған қандай да бір парабола. Оның өсу аралығы дәл сол минус 1-ден плюс шексіздікке қарай, ал кему аралығы в сұрағының жауабы. Сәйкесінше минус шексіздіктен минус 1-ге дейін болады. Осымен есеп аяқталды. 19-шы есеп. Жарысқа қатысушы 6 ойыншыға 6 орынды үлестірудің қанша тәсілі бар? Орналастыру формуласы P тең n факториал. Бұл жердегі біздегі n 6-ға тең. 6 факториал дегеніміз 1-ден 6-ға дейінгі сандардың көбейтіндісі. Енді бұны есептейтін болсақ, бізде жауап 720-ға тең. Тәсілдер саны 720 екен, есеп аяқталды. Соңғы 20-шы есеп. Аяқ киім фабрикасында 30 баланың аяқ киімін өлшемін алды дейді. Енді бұл жерде қараңыз, 33-ші размер 2 баланыкі, 34-ші размер 6 баланыкі деген сияқты сәйкесінше кестеміз дайын. Бұл жерден анықтауымыз керек таңдалымның салыстырмалы жиілігін және арифметикалық ортасын. Салыстырмалы жиілікті білеміз, абсолютті жиілігінің жалпы көлеміне қатынастарын қосып шығатын едік. Демек, 30-дан 2, 30-дан 6, 30-дан 8 деп толықтай қосып шығып, оның нәтижесі 1-ге тең екенін көрсетіп қойсақ жеткілікті екен. Осымен салыстырмалы жиілігі анықталды. Енді арифметикалық ортасын қалай табамыз? Оның әдісі сіз 33-ті көбейтемін 2-ге деп ары қарай қосамын. 34-ті көбейтемін 6-ға деп осыны толықтай жазып алып кесте бойынша бөлеміз жалпы бала санына 30-ға. Енді тең есептейік. Ал есептеуінде толықтай жазып көрсетіп қойдым сіздерге. Жауабы арифметикалық ортасы 35,4 болады екен. 20-шы есебімізді аяқтадық. Толықтай 20 есеп бітті бұл нұсқада да. Сіздерге түсініксіз жерлері болса, міндетті түрде комментарийге жазыңыздар. Видео пайдалы болса, міндетті түрде лайк басып, дайындықтарыңызды шыңдаңыздар.